Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін тамыздың 20-сы, 22-ші жыл, сағат 12-ге 14 минут қалды. Сіздер болсаңыздар Қазақ такси каналындасыздар, және оның жүргізушісі, бұл каналдың жүргізушісі мен Орынбаев Мерей. Мен бұл каналымда такси бағытында жұмыс істеп жинаған 9 жылдық тәжірибемен бөлісіп жүрмін. Яндекс, Индрайвер сияқты қосымшалармен жұмыс істеп, олардың плюстары, минустары және лайфхактары жайлы осы каналымда сіздерге айтып беріп жүрмін. Ал бүгінгі видеоның тақырыбы промокодтар. Промокодтарды қай жағдайда береді, қандай түрлері болады, қалай алуға болады, сол жайлы айтатын болам. Және қай кезде пайдаланған дұрыс деген сияқты тақырыпқа айтатын видео түсіретін болам бүгін. Міне қарап отырсаңыздар, промокодқа кірсек, менде міне қазіргі уақытта бір промокод бар. 1 сағат бойы Яндекстің, таксопарктің емес, Яндекстің комиссиясы 1 теңге болатын болады заказдардан. Кез келген заказдан 1 теңге болатын болады. Қазір қосып көрсететін болам, жұмыс істеп, жаңағы іс жүзінде, практика жүзінде көрсететін боламын. Және айта кетейін, қандай жағдайларда береді. Қателеспесем, өткен айда жаңағы Яндекс қуа бастады. Жаңағы линияға шығасың, на линию басасың, сізге заказ түседі, принятты бассаң қатып қалады, сонымен алынбайды, активностьтің бәрі құлады көп адамдарда. 3 сағаттай осындай жағдай болып тұрды. Тіпті заказ аламайсың, не алмайсың. Сол кезде, содан кейінгі күні бізге сообщение келді, осындай кешірім өтінеміз, Яндекстің осындай бір жұмыстар жүрді, обновление болды ма, Яндексіміз дұрыс жұмыс істемей қалды. Сіздердің активностьтарыңыз түсіп кетті, сол үшін бүкіл водительдердің активностьтарын қайтадан көтеріп берген, активностьтарын 100-ге дейін. Және бізге промокод берді 12 сағат бойы, мынау біздің приоритетіміз 3+3 қосылатын болды. Сонымен мен қостым, 12 сағат бойы жұмыс істедім, видео түсірдім, бірақ ол видео материалдарым өкінішке орай күйіп кетті. Сол үшін мына келесі осы кезде тағы бір промокод алдым. Осы промокодты қазір қосатын жұмыс істеп көрсететін болам. Бірақ өкінішке орай бұл промокодтың жұмыс уақыты 1 сағат. Ал екінші жағдай, сіздің машинеңізді, көлігіңізді, салоныңызды жаңағы балықтырып кетсе, бір нәрсе төгіп кетсе, құсып кетсе, немесе итін отырғызып, иті тышып кетсе деген сияқты. Сондай жағдайларда сіз байқамай қалдыңыз, ол клиент шығып кетті. Сосын қарап қалсаңыз, жаңағы бір чупа-чуп шапысып қалған болсын. Сондай кезде сіз жаңағы мына жерге кіресіз, мысалы, бүгінгі заказдарға. Сонымен мына сообщить о проблеме дейсіздер да. Жалобы на клиента дейсіз, осы жаңағы алдындағы клиент сіздің машинеңізді жаңа құртып кетсе, салон жалоба на клиента осындай жағдай деп жазасыздар. Олар айтады, тура сол жаңағы мысалға жабысып қалған, қалдырып кеткен чупа-чупстың қасына сіздің техпаспортыңызды қойып, суретке түсіріп, бізге жіберіңіз дейді. Сіздер жібересіздер. Жібергеннен кейін сізге солай промокод береді. 12 сағат бойы сізден Яндекс комиссия алмайтын болады. Парк алады 4%-ін, ал Яндекс жаңағы 12-13%-ін сізден ұстамайтын болады. 12 сағат бойы жұмыс істеуге мүмкіншілік болады. Және үшінші жағдай, қай кезде береді? Мысалы, менде бір күннің ішінде алдында 4-5 отказ болды. Отказ болғанда да сіз бара жатқан кезде отказ емес, мен келем, мен время ожидания күтем 3 минут, сосын платное ожидание басталады, сол кезде отменять етеді ол кісілер. Сондайдың бір 3-4 рет не қалды, Яндекске жаздым, пожалуйста, осындай болып жатыр, тексеріңіздерші. Бүгіндікке 4-ші жағдай десем, кешірім сұраймыз, осындай. Мін сізге промокод деп, маған 1 сағаттық промокод берді. Осы 1 сағаттың ішінде қазір көреміз қанша ақша үнемдейтінімізді. Және кешірім сұраймын, өткен видеомның дауысы, сапасы өте нашар болып шықты. Бұл менің кінәм. Видео толық дайын болғаннан кейін 1 рет бәрін басынан аяқ толықтай тыңдап, тексеріп шығуым керек еді. Кішкене өзінше мынандай болып қалдым. Расслабляться етіп қалдым.
не деуші еді, звезда ұстап, типа уже 19 видео түсіріп тастадым, типа опытный, тәжірибелі монтажермын деп алып салып жіберіппін. Вот видите, сондай 19 видеоның ішінде бір видео салдым, соны бір тексермей салып жіберіп едім, соның бірден бірі уже қате болып шықты. Алаяқтардың тақырыбын мен алдыда тағы да бір рет көтеретін болам. Ол тақырыпты толықтай тағы не алатын болам, өйткені маған жаңағы алдында сол бір рет заявка жіберіп сөйлескен адамдар қайтадан звондап отыр. Бұл жолы олар біз Ресейден емеспіз, там Қазақстаннан емеспіз, біз Англияданбыз деп звондап жатыр. Сол үшін бұл тақырыпты толықтай тағы да бір қадағалап, тексеріп, толық кішкене тереңірек қазып, әдемірек қылып түсіріп, сіздерге қайтадан жақсы даусымен салатын болам. Сол үшін күтіңіздер. Ал сіздер егер каналға жазылмаған болсаңыздар, жазылып қойыңыздар. Осындай видеолар шығып отыратын болады әртүрлі тақырыптарға. В основном осы такси, көлікке, жол ережелеріне байланысты осындай пландар болып жатыр, жоспарлар болып жатыр алдыға деген. Сол үшін каналға жазылмаған болсаңыздар, жазылып қойыңыздар. Тақырыптар ұнап жатса лайк, видео ұнамай жатса дизлайк, комментарийға кіріп, бетіме плотно мына жерін жаман, мына жерін жақсы деп жазып тастаңыздар. Оған ешкім ренжімейді менің каналымда. Сол үшін біз осындай бір қалай айтса болады, бір команда болып жұмыс істейік. Ал кеттік. Бүгіндікке міне 7473 теңге жасап қойдым. Қазіргі уақытқа дейін таңғы сағат 8:34-те міне бірінші клиентімді алдым. Бүгін сенбі, бірінші клиентімді 8:34-те алдым. Сағат міне 10:41-де соңғы заказым жасадым. Бұл заказды мен бітірген уақытым, бітірген уақытым 10:53-те бітірдім. 10:41-де алып 10:53-те бітірдім да, сосын шаш алуға кеттім. Сағат 3 сағаттың ішінде Яндекс комиссиясын ұстап қалғаннан кейін маған қалғаны 7473 теңге болып тұр. Жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Сенбі күнге азанға міне қараңыздар, сағат 1 сағат жаңа шаш алдырдым. Анау осы сіздерге видео түсіріп, неғып дайындалып деген сияқты бәрін. Енді қайтадан линияға шығамыз, бірақ линияға шығардың алдында жаңағы промокодты қосамыз. Промокодты қосайық, кеттік, применить 1 сағатқа. Не үшін қазір қосып отыр десеңіздер, қазір мен жақсы коэффициент жоғары жерде тұрмын. Линияға шығайық, көрейік. Сіздер байқасаңыздар, осы мен негізі апта сайын видео салып отырам дегенмін, бірақ осы өткен аптада алдында камера болмады, әртүрлі жағдайлар болды. Екінші әртүрлі жағдайлар болды. Сонымен апта сайын видео салып отырам деп уәде еткенмін. Алдында 2 айға жоқ болып кеттім, жаңа алда болдым, камерам бұзылып қалды деп айтқан болатынмын өткен видеода. Естідіңіздер ма, естімедіңіздер ма? Дауысы өте нашар болып шықты. Содан кейін осы кеше азанда мен Алакөлден келдім. Бір апта болдым Алакөлде. Бір апта кеше азанда келдім. Кішкене демалыс болып келдім. Міне көріп отқандарыңыздай 1 сағат уақыт өтті. 13-тен 15 минут кетті. 2 заказ жасап үлгердім. Көрсетейін. Міне қараңыздар, Алтынсаринадан алдым. Жаңа промокодымды қостым. Алтынсаринадан алдым, екінші вокзалға алып бардым. 1710 теңге болған едім тарифы, 70 теңге алынды. Оның 69 теңге біздің таксопарктың, местный таксопарктың комиссиясы 4%, және 1% жаңағы, 1 теңге Яндекстің несі. Екіншісі де тура осында бері қарай түсті, қайтадан Ақсайға қарай келдім. Көріп отқандарыңыздай, комиссия Яндексе 1 теңге, комиссия парка 54 теңге 4%. Осында промокод. Қазір уақыты бітіп қалды. Все.
На данный момент у вас нету промокодов дейді. Осылайынан пайдалансаңыздар, жаңағыдай әртүрлі шанс берілген кезде үндемей қоймай, жаңағы айтып отқандай бір күннің ішінде бірнеше рет подачаларыңыз төленбей жатса, жаңағы служба поддержкаға кіріп жазасыз, осынша осындай осы 4-5 заказ күніне осындай отказ жасап жатыр, келгеннен кейін сөйтіп не қылады. Примерно біз қазір 3000 теңгенің 13%-ін есептедік. Сонда примерно 400 теңге үнемдедік. Жаңағы 1 сағаттық промокодтың арқасында 400 теңге. Ал егер 12 сағаттық промокод алатын болсаңыздар, көбейте беріңіздер. 400 теңгені 12-ге көбейтесіздер. 4000-5000 теңге почти үнемдеп аласыздар. Сол үшін жаңағыдай осындай әртүрлі жағдайлар болған кезде Яндекске жазыңыздар. Осындай енді не болса соны жаза бермей, бірақ конечно по факту дейді ғой, по факту жазсаңыздар Яндексте өйстіп сіздерге беріп отыратын болады. Сонымен енді бүгін тағы кешке дейін жұмыс істеймін да, қанша тапқанымды көрсететін болам әлі. Ал қазірше бұны айтқанымдай промокодты жаңағы Яндекс тупит еткен кезде береді, немесе клиент сіздің машинаңыздың ішін жаңағы ластап кетсе береді, және осындай жаңағы подачасы бір күннің ішінде бір-екі болса жаңағы тура бір шаблонмен жауап бере береді. Бірақ бір күннің ішінде 3-4 рет не алатын болса, сіз конкретно әдемілеп тұрып жазатын болсаңыздар, сіздерге қайтарып береді. Мен болсам қазір постоянно клиентіме баратырмын, алдында айтқан едім ғой, бетономешалка тасимын деп. 5-леткадан аэропорттағы складқа апаруым керек. Қазір енді мен үйге келдім, түскі асымды ішіп, пока кішкене жата тұрып едім, звондап қалып, по деламды қосамыз. Сөйтеміз да указать на карте дейміз, маған нижняя 5-летка керек. Нижняя 5-летка. Осы жақта свободная деген көшелер. Свободная көшесі. Осы примерно осы жақтарға баруым керек. Ары қарай уже сол жаққа жақындағаннан кейін. Сол жаққа жақындаған соң болды. Енді по пути заказ күтеміз. 1 сағатта келем деп айттым. Как раз 1 сағатта сол жерде болатын боламын. Пожалуйста. Заказ бар уже. По деламды күніне бір-ақ рет береді ғой. Ал егер статусты платинаға көтерсе, ең максимальный несіне уровень ғой. Көп неғұрлым көп заказ жасаған сайын, соғұрлым сіздің жаңағы неңізде статусыңызда көтеріледі. Менде данный момент серебро, серебродан кейін көріп отырсаңыздар серебродан кейін золото, золотодан кейін последний платина. Платинаға жеткізсек, суткасына 2 рет по делам, 2 рет домой дегенді басып жұмыс істеуге болады. Сонымен жаңа по делам қаланың бір беті мен екінші беті болғаннан кейін қалқаманнан 5-летка деген енді примерно 19-18 километр жер. Міне келдім, Яндекс маған попуткаға 3 заказ бер. Көрсетем. Қараңыздар, ал соңғы 3 заказ. Райымбекке апарғаным 900 теңге. Сосын 1500-ға тағы бір заказ алдым. Тура жаңағы келетін жеріме тағы бір заказ алдым. Сонда 4000 болды. Яндекс комиссиясын ұстақтығанда 3200 теңгемен келдім. Примерно 1 сағат 20 минут жол кетті. Бұны бетономешалка осы мен айтып жүрген. Көлігім универсал болса кішкене табыс көбірек қой. Универсал көліктерге. Қазір осыны түсірем.
дейін мен тексеріп аламын, просто мынаны доставкасын мен апарған жоқпын да, мен өйткені қалада болған жоқпын. Олар келіп өздері алып кеткен екен, қазір мен алып кетіп бара жатырмын. Қазір апарам, тексеріп алады, барамда пылесоста жіберемін астын машинен, багажын 100 теңге. И все, қайтадан линияға шығам, ары қарай кете берем. Пожалуйста, 2 сағаттың ішінде 6000 теңге. Баратын жерде алыс емес, тура аэропорттың жанында склад. Сонымен ағайындар, кеш болды. Домой деген функцияны да қосқан жоқ. Міне көріп отырсаңыздар, сағат дегеніміз 23:00 болды. Шаршадым, басым ауырып кетті, шыдай алмай баратырмын үйге қайтып. Қараңыздар, бірінші заказымды таңғы сағат 8:34-те алған болатынмын. Үйге барып, түскі асымды ішіп, 15 минут ұйықтап алдым. Звондап қалды, жаңа бетономешалканы алып кеттім. Бетономешалканы апарып, не қылғаныма тағы 1 сағат. Короче, общий 2,5 сағатты алып тастаймыз ғой. Қазір 8:30-да шықсақ, 11-ге дейін 2,5 сағат. Сосын 11-ден 11-ге дейін тағы 12 сағат па? 14,5 сағат, 2,5 сағатын алып тастаймыз. Таза 12 сағат болды линияда жүргеніме. Дұрыс есептедім ғой, мида кішкене не қылып жатыр ғой. Сонымен линияда жүргеніме 12 сағат болды ровно. 26,452 теңге. Бұл Яндекс өзінің комиссиясын ұстап қалғаннан кейін маған қалғаны. Содан бөлек жаңағы бензинге мен бүгін 5000 теңге бензинін жақтым. Оның ішіне жаңағы мен бетономешалка тасығаным да кіреді ғой. Сол үшін бетономешалканың табысын мынау табысқа қосамыз ба, қоспаймыз ба? Қосатын болсақ 29-30-ға жақындап тұр. 30-дан 29 дей берейікші, 29 болып тұр. 29-дан 5000 теңге бензинді алып тастасақ, қалғаны бензиннен бөлек қалғаны, комиссиядан бөлек қалғаны 12 сағатта 24.000 теңге, сағатына 2000 теңге болып тұр. Средний заработкым ғой менің. Орташа есеппен алғандағы табысым сондай емес па негізі. Сәл аздау деп ренжіп қалдым мен қазір даже. Қалай сіздерге видео ұнады ма, ұнамады ма, ұнаса лайк, ұнамаса дизлайктарыңызды аямаңыздаршы, тегін дизлайктарды. Мен жаңағы 2 ай болмай бір видео салып қайтадан 1,5 апта, 2 аптаға жоқ болып кеткенден кейін менің қазір активностым түсіп кетті да, YouTube кішкене менің видеомды рекомендация жасамай жатыр, аналитикам құлап жатыр. Сол үшін осы видеоға барынша белсенділік білдірсеңіздер, видеом басынан аяғына дейін көрсеңіздер, содан кейін лайк немесе дизлайктарыңызды аямаңыздар, және 4 сөзден тұратын комментарийларыңыз менің каналымның дамуына өте көмегін берер еді. Келесі видеода жолыққанша аман есен болайық. Сау саламат болыңыз.